Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші Қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар қызметі, студияда Арман Кенжебек. Әдеттегідей алдымен аңдатпаға назар салайық. Қарағанды Теміртау тас жолында 17 автокөлік соқтығысты. Теміртауда такси жүргізушісін өлтіргендерге қатысты үкім шығарылды. Сот процесі бір жылдан аса уақытқа созылған. Қарағандыда елімізде теңдесі жоқ iPad сыныбы іске қосылды. Білім берудің жаңа үрдісі жайында бүгінгі топтамада. Маңызды жаңалықтарымыздан бастаймыз. Аймағымызда 7 жобаға 3 миллиард 400 миллион теңге көлемінде қаржы бөлініп, 1800 адам жұмыспен қамтылады. Бизнес жоспар қалалық үйлестіру кеңесінің қолдауына ие болды. Енді аталмыш жоба жол картасы 2020 бағдарламасы аясында жүзеге аспақ. Шахарымызда Қарағанды ұн комбинаты, Казметиз, Экоиндастрия, үшінші автопарке, Евротехсервис, К және Инек кәсіпорындары субсидиямен несие төлеудің уақыттарын создырған. Автопарк директорының айтуынша, 3 миллиард теңгеге 185 жаңа автобус алған, олардың бәрі қала ішіндегі бағыттарда қатынауда. Жалпы біздің сомамыз айтарлықтай қомақты. Осыған субсидия берулеріңізді сұраймын. Сонымен қатар жаңа офтальмологиялық орталықтың ашылуына сәйкес қажетті құрал жабдықтарды алуға берілген өтініш бір ауыздан мақұлданды. Жаңа жоба катарактаны заманауи әдіс бойынша емдемек. Мемлекеттің қолдауына ие болған кәсіпорын алдағы уақытта көз ауруларына өте жоғары сенімділікпен және дәлдікпен ота жасай алады. Сондай-ақ алқалы отырыста Назарбаев университеті базасында тегін оқу арқылы өз біліктіліктерін арттыруға ниет білдірген кәсіпкерлердің өтініштері де қанағаттандырылды. Аймақ басшысы бөлім басшыларына барлық қажетті құжаттар тізімін дайындауды тапсырды. Бөлім басшылары мен даму қорына және банктердің назарына мақұлданған жобалар бойынша қажетті құжаттарды әзірлеуді тапсырамын. Облыс әкімі топ-менеджмент бойынша кәсіпкерлерді оқыту, олар үшін бизнес әлемінде табыстары сәтті болмақ деп атап өтті. Қарағанды облысы бойынша барлығы 38 өтініш келіп түскен, оның 22-сі негізгі топқа енгізілсе, 16-сы резервте тұр. Меруерт Балкеева, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды Теміртау тас жолында көлемді жол көлік оқиғасы орын алды. Апаттың салдарынан кептеліс орын алып, Теміртау мен Қарағанды бағытындағы автожол жабылды. Оқиға орын алған жерге жол патрульдік полиция қызметкерлер келді. Көліктер қақтығысы болған жердегі жағдайды арнамыздың тілшілері көріп қайтты. Көліктердің соқтығысқан туралы ақпарат кеше сағат 5-тердің шамасында тіркелген. Болжам бойынша жол көлік оқиғасының орын алуына жолдың нашар көрінуі мен көктайғақ себеп болған. Оқиға болған жерде полиция қызметкерлері жұмыс жасады. Қарағанды Теміртау тас жолында болған жаппай көліктердің соқтығысу фактісі бойынша бүгінгі таңда материал сотқа дейінгі тергеп-тексерілудің бірыңғай тізіліміне тіркелді. Тергеу амалдары жүргізілуде. Тап сол кезде қаламыздағы абзал аялдамасында жиналған халықтың саны көп болды. Себеп 90 шақты адам Теміртауға қайта алмай тұрған 107-ші нөмірлі 3 қалааралық автобус аялдамаға тоқтамай өтіп кеткен. Тұрғындардың басым көпшілігі сол бағытты бетке алған көліктерге отыруға асығып, кептеліс орын алған. Бұл жайттың басы қасында болғандар болып жатқан оқиғаны ұялы телефонға түсіріп алған. Тас жолдағы әуесқой түсірілімнен жол көлік оқиғасынан кейінгі автокөліктердің жиналуын көруге болады. Ондағы жүргізушілердің сөзінше, жол полициясы қызметкерлерін 4 сағат күтуге тура келіпті. Түрлі зақым алған 17 автокөлік жүретін жолда тұрып қалған, тіпті олардың арасында тас жолдың іргесіне түсіп кеткендер де бар. Облыстық денсаулық сақтау басқармасы баспасөз хатшысының мәліметінше, облыстық травматологиялық ауруханаға барлық 68 адам қаралуға келген, олардың Қарағанды Теміртау тас жолындағы немесе басқа да оқиғадан жарақат алғаны белгісіз. Қаралуға келгендердің 15-і жедел травматология бөліміне жатқызылды. 14-і күндізгі стационар бөлімінде қаралса, қалғандары емханада тиісті ем-дом алуға келгендер. Көлемді апаттың себептерін жою жұмыстары кешкі уақытқа дейін жалғасты. Нұрлат Қонысбай, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ауданаралық мамандандырылған сотта 31 жастағы теміртаулық такси жүргізушісі Арнал Құрманбаевты өлтіргендерге қатысты қылмыстық іс қаралды. Кирилл Кажевников пен Игорь Щербакқа 25 және 23 жылға бас бостандығынан айыру мен мүліктерін тәркілеу туралы үкім шығарылды. Сонымен қатар айыпталушылар моральды және материалдық залал өтейтін болады.
Қанды оқиға 2014 жылдың қараша айында орын алған. Дәл сол күні Арнал Құрманбаев көлігімен Кирилл Кожевников пен Игорь Щербакты тасыған. Жол бойында Құрманбаев пен жолаушылар арасында кикілжің орын алған. Такси жүргізушісінің тамағына 10-нан аса пышақ сұққаннан кейін ол оқиға орнында жан тәсілім еткен. Сот процесі бір жылдан аса уақытқа созылған. Сот Кирилл Кожевниковты мүліктерін тәркілеумен қатар 25 жылға бас бостандығынан айырды. Сотталушы қатаң режимдегі колонияда жазасын өтейтін болады. Айыпталушы алғашқы 3 жылын түрмеде өткізеді. Мұнымен қоса оны нашақорлықтан емдейтін болады. Игорь Щербак 23 жылын темір торға өтейтін болады. Оның мүліктері тәркіленіп, қатаң режимді колонияда жазасын өтейді. Екі айыпталушыдан әкімшілік және моральды шығын алынады, ал материалдық өтем қайтыс болған адамның отбасына берілетін болады. Зардап шегушінің азаматтық айыбы бойынша айыпталушылардан моральдық шығынды өтеп алу жартылай қанағаттандырылсын. Кожевников Кирилл Андреевич пен Щербак Игорь Александровичтен әрқайсынан 2 миллион теңге болатын моральдық шығындар өтелсін. Жарнамалық үзілістен кейін жаңалықтарымызды жалғастыратын боламыз. Арнамыздан алыстап кетпеңіздер. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюн, сауда белгілерімен. Галвин – А-классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі. Аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Хабарымызды жалғастырамыз. Облысымызда су басуы мүмкін 161 елді мекен аса қауіпті аймақтар тізіміне енгізілген. Ондағы 38 мың тұрғынға су тасу жағдайындағы нұсқаулар түсіндірілген. Оларды қауіпсіз жерге көшіруге жауапты қызметкерлер де бекітілді. Орталық коммуникациялар қызметінде Қарағанды облысы әкімінің орынбасары Андрей Ляпунов көктемгі су тасқынының алдын алу шараларымен таныстырды. Өткен 2 жыл облысымызда елді мекендерді су басу мен бөгеттердің жарылуынан төтенше жағдай жарияланып келген. Биылғы жылда бұл қауіпке дайындық жұмыстары күшейтілген. Көктемгі тасқынның елді мекендерді шаю қаупі Ұлытау ауданынан басқа аудандарда орын алуы мүмкін. Әйтсе де су басу қаупін алдын алу жұмыстары тыңғылықты жүргізілуде. Қала және аудан әкімшіліктерінің қызметкерлері мен азаматтық қорғаныс органдарымен 389 кездесу өткізілді. Қауіпті аймақтарда тұратын 23 мың тұрғынға ескертпе қағаздар таратылды. Су қоймаларынан төмен орналасқан 49 елді мекенде ескерту жүйелері тексерілді. Адамдардың қауіпсіздігі үшін 209 қабылдау пункттері дайындалды. Облыс басшысы орынбасары брифинг барысында су басу мүмкін жерлер белгіленген карта дайындалғанын атап өтті. Аса қауіпті аймақтар болып 161 елді мекен танылған. Бүгінде мұндағы тұрғындарға ескерту шаралары жасалынып, табиғи апат туа қалған жағдайда уақытылы қауіпсіз жерге көшіру мүмкіндіктері қарастырылыпты. Мал басын аман алып қалу үшін жауаптылар да тағайындалған көрінеді. Бүгінде су тасқын жағдай назарда бір қалыпты. Өзендер қыстық кезеңде қазіргі уақытта облысымыз бойынша су басу қаупі тіркелген жоқ. Облысымыз бойынша 220 гидротехникалық құрылымдар бар. Оның ішінде көлемі 1 миллион текше метр болатын 40 қойма бар. Олардың арасында ірілері болып Кеңгір, Шерубайнұра, Самарқанд су қоймалары танылған. Барлығында су ағызу жұмыстарын жүргізу жіті бақылауға алыныпты. Мұнымен қоса былтыр үйлерін су басқан ауылдарда зардапты болдыртпау үшін қорғау бөгеттері салынған. Мысалға Қарқаралы ауданы Матақ ауылында биіктігі 2 метр болатын бөгет салынса, Нұрадағы үлкен Құндызды өзені жанынан қорғау дуалы орнатылған. Асакаров елді мекендегі Қарғалы өзенінің арнасы түзетілсе, Шахтинскіде қорғау бөгеті бекітілген. Нұрлат Қонысбай, Олжас Қаппасов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Теміртау қаласында Мақажанов атындағы травматология мен ортопедия облыстық орталығының филиалы ашылды. Қаланың орталық ауруханасында ашылған бөлімше наурыздың бірінен бастап халыққа қызмет көрсетуде. Енді Теміртау тұрғындары күрделі жарақат үшін Қарағанды қаласына жол жүріп әуре болмайды. Себебі өз шаһарларында заманауи ем қабылдауға жағдай жасалды. Бөлімше жаңа құрылғылармен қамтамасыз етілген. Білікті мамандар сапалы қызмет көрсетеді. Сала мамандар аяқтың сынуы, күйік сынды жарақаттармен қатар күрделі ауруларды емдеумен, ота жасаумен айналысады. Весь спектр услуг. Бөлімде барлық жағдай жасалған, қала тұрғындарына барынша медициналық көмек көрсетіледі. Енді Қарағанды қаласына бармай-ақ осы орталықтың ең домен қатар мамандардан кеңесті алуға болады.
Орталықтың ашылғанына аз уақыт өтсе де ақ халаттылар 50-ге жуық ота жасап үлгерген. Бұл бөлімшеде білікті травматологтар кезекшілік етіп, шұғыл оталарда жасалып тұрады. Облыстық орталықта медициналық құрылғылармен қатар мамандар да келді. Бөлімшеде 32 дәрігер үздіксіз жұмыс жасайды. Түрлі операциялар осында жасалып жатыр. Бұрын бұл науқастар бөлімше ашылғанға дейін бұл науқастар қалаға Мақажанова клиникасына жөнелтетін. Қазір осы операциялардың бәрі осы қазір Теміртау қаласының ауруханасының бөлімшесінде біздің филиалда осы операциялар жүргізіледі. Және бұл науқастарға да қолайлы. Бөлімшенің басшыларын айтуынша, ұжым алға қойған міндеттерін жақсы атқарып отырғандығын айтады. Бұрын аптасына 10 ота жасалған болса, қазіргі уақытта осы көрсеткіш 2 есе өскен екен. Айдар Дәуренұлы, Арман Нартай, 1-ші Қараған телеарнасы. Нығмет Нұрмақов атындағы мамандандырылған мектеп-лицейінде елімізде теңдесі жоқ iPad сыныбы жұмыс жасайды. Мұнда оқушылар жаңа тақырыпты компьютерлік ойын арқылы меңгереді. Заманауи технологиямен сабақ өткізудің ерекшелігі неде? iPad сыныбын жабдықтауға қанша қаражат кетті? Бұл сұрақтардың жауабын арнамыздың тілшісі біліп қайтты. iPad сыныбының ашылуына облыстық бюджеттен 3 миллион теңге бөлінген. Білім ошағының басшылығы 15 iPad планшетін Дубай қаласынан алдыртқан. Мұғалімдер жаңа технология арқылы дәріс беруді үйреніп, бүгінгі күні ұтымды пайдалануда. Мультимедиалық сыныпты мектептің кез келген қызметкері қолдана алады. Оқушылардың жас ерекшеліктеріне де шектеу қойылмаған. Осындай ұсынысты санап алдымыз. Apple-дың әлемдік әйгілі марка iPad класын алсақ жақсы болар еді деп проект жасап дәлелдедік. Ол кісі ақша бөлуге үлкен ықпалын тигізді. Тез арада ақша бөлінді. Конкурсқа қойды. Конкурспен Астананың бір фирмасы ұтып алды да. Біздің конкурсқа жазған жаңа сипаттамаларымыз сол Apple-дың сипаттамалары сәйкес келді. Apple маркасындағы iPad класс біздің мектепке келіп орнады. Жаңа әдістеме оқушының сабаққа деген ынтасын, белсенділігін арттырады дейді мұндағы ұстаздар. Кішкентай ғана құрылғы қалам, дәптер, сызғыштың барлығын да алмастыра алады. Ал компьютерлік ойындар баланың білімін жетілдіру мақсатында бағытталған. Мәселен, көпшілікке танымал Minecraft ойынында қамалды бұзып, келесі кезеңге өту үшін арнайы дайындалған сұрақтарға жауап беруі керек. Ондағы мақсат баланың ойынға деген қабілетін білім алуға жұмсау. Нұрмақов мектебінде осы жылы iPad класс ашылған болатын, онда біз сабақты қызықтырақ үйренуге және де жаңа технологиямен қамтылған. Онда мысалы бүгін біз сабақта Ньютон заңын тез әрі ұғымды және де оны технологиямен байланыстырып. Білім алушыларға толықтай жағдай жасалған. Заманауи техниканың басқа компьютерлермен салыстырғандағы ерекшелігі оқушылардың балдық көрсеткішін сабақ барысында анықтап береді. Аталмыш білім ордасы Корея мемлекетінің мұғалімдерімен тығыз байланысты. Шетелдік мамандармен тәжірибе алмасу үрдісін ұтымды пайдалану білім сапасын арттыруға мүмкіндік береді дейді мектеп басшылығы. Білім ордасының бұдан да басқа жетістіктері жетерлік. Мәселен, мектеп облыс бойынша ғылыми жобалар сайысында бірінші орында, ал өткен оқу жылындағы ұлттық бірыңғай тестілеу қорытындысы бойынша екінші орынға табан тіреді. Аяжан Дәулетбай, Исламбек Оспан, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Қаламыздағы нөмірі 93-ші гимназия Наурыз мерекесін атап өтуді дәстүрге айналдырған. Ұлыстың ұлы күнін биылда мерекелеген мектеп ұжымы шара аясында ұлттық ойындар мен сайыстар ұйымдастырды. Білім ордасында 12 ұлттың өкілі оқиды. Наурыз мейрамына өзге ұлт өкілдері де атсалысып, ұлттық дәстүрдің игіліктерін ұғынуға тырысты. Еліміз аман, ұрпағымыз тыныш, шаңырақтарының биік, керегесі берік. Малға, 93-ші гимназияда өткен Наурыз мерекесінде командалар Абай, Жамбыл, Әлихандардың мерейтойына орай осы аталарымыздың атындағы ауылдарға бөлініп сайысты. Мерекеде сыңсу, тұсаукесер, ақындар айтысы сияқты дәстүрлі өнер көрсетіліп, қызқуы арқан тарту секілді ұлттық ойындар ойнатылды. Асылбек Сүлейменов аталмыш мектептің ұстазы, өнерлі өрен салтанатты шарада айтысып, домбырамен өлең айтып, Наурыз думанының көркін кіргізді. Атамыз біздің сүйеніш, күйеуде болып барған жоқ. Анамыз біздің боз туған, келінде болып түскен жоқ. Қайранда менің еділім, қайранда менің еділім. Жалпы балаларымыздың бүгінгі осы шараға белсенділігі
осы шараға деген қызығушылығы, ұлттық мейрамды дәріптеуге деген өз қарастары олардың шаттық жүзінен байқалады. Осы жылда тек қана бақ береке болсын, ұлы соң ақ мол болсын. Оқу ордасында 48 сыныпта 1300-ге тарта оқушы оқып, 93 педагог еңбек етеді. Мектеп ұжымы ағымдағы жылы облысымыздың ең үздік білім ұйымы атағын жеңіп алып, 5 миллион теңге иеленген. Мектепте өзге ұлт өкілдері де қазақ сыныптарында білім алады. Олар да Наурыз думанына қатысып, ұлттық өнердің қыр-сырын үйренуде. Шуақты көктем мерекелерінің бірі Наурыз. Біздің мектепте осы мерекеге байланысты қызық концерт болып жатыр. Мен Наурыз туралы тақпақ жатадым. Наурыз келді ер ме, Наурыз келді жер ме, байлық бақыт тілеймін бүкіл қазақ еліне. Гимназияда оқушылар бірден 9-ға дейін қазақ сыныптарында оқиды. Оларға дейін мектепте қазақ сыныптар болмағандықтан, келесі жылдан бастап жоғары сыныптар білімдерін қазақ тілінде жалғастырмақ. Жаңабек Нарф, Жақсылық Нұртай, Арман Нұртаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Каз Клаб жастар орталығы Наурыз мерекесін тойлауды бастап кетті. 3 жыл бойы жұмыс жасап келе жатқан ұйымның бүгінде 50-ге тарта мүшесі бар. Мерекелік басқосуда сахналық қойылымдар көрсетіліп, ұлттық ойындар ойнатылды. Тақырыпты тілші жалғастырсын. Қаламыздағы жастармен жұмыс жөніндегі орталықтың ұйымдастыруымен өткен шараға 35 студент қатысты. Олардың қатарында Айсұлу Берікбол қызы да бар. Көпсалалы техникалық колледжінің 3-ші курс студенті осындай басқосуларға жиі қатысатынын айтып өтті. Осы іс-шарада мен өзімнің басқа да жаңағы білмеген жаңағы сөздерді қазақ тіліндегі осы дамып келе жатқан қазірде бұрынғы жаңағы салт-дәстүрлерді соларды білу үшін осы жиынға келіп отырмын. Наурыз мерекесінің қарсаңында өткен бұл шараның мақсаты жастарға мемлекеттік тілде сөйлеу және қазақ сөздерін дұрыс қолдануды насихаттау болып табылады. Отырыста мемлекеттік тілдің негізін үйрету үшін бейнероликтер мен қойылымдар көрсетіліп, ұлттық ойындар ойнатылды. Бүгінгі отырысқа қаламыздың 7 колледждері қатысып отыр. Бұл жобаның негізгі мақсаты осы өскелең ұрпаққа отансүйгіштікке тәрбиелеу, қазақ тілін дамыту, мемлекеттік тілдің мәртебесін көтеру, сонымен қатар бүгінгі жастарды қазақша сөйлеуге ынталандыру болып табылады. Наурыз мерекесі кешінен жастар ерекше әсер алып қайтты. Айта кету керек, бұл Каз Клуб жастар орталығының 30-шы отырысы. Гүлімбек Жігітова, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Және хабарымыздың соңында сайлаушылардың назарына 20 наурызда Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісі және мәслихаттары депутаттарының сайлауы өтуіне байланысты қаламыздағы базарлар саяси дода күні сағат 11-ден бастап қана жұмыс істейтін болады. Бұл тұрғындардың дауыс беруіне қолайлы болуы үшін жасалынып отыр. Апта соңына келген айшықты ақпараттарымыз осындай болды. Қандай да бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назарларыңызға рахмет. Алдағы келе жатқан ұлыстың ұлы күні Наурыз мерекесі құтты болсын. Эфирде жағымды жаңалықтармен жүздесейік.